Түркістан облысында ауыл аманаты бағдарламасы аясында кәсіпкерліктің көкжиегі кеңейіп келеді. Былтыр бұл бағытта өңірге 19 миллиард 800 миллион теңге қаржы бөлінген. Байыпты бастама ауыл аймақтағы тұрғындардың кәсіп ашуына мол мүмкіндік береді. Түркістан облысына жұмыс сапармен келген премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова Сауран ауданына барып, ауыл кәсіпкерлерінің жұмысымен танысты. Оранғайлық отбасы былтыр 7 миллион теңгеге жуық төмен пайызбен несие алып, мал бордақылау кәсібін бастаған. Үйінің ауласынан қора салып, биыл алғашқы жемісін жеді. Нәтижесінде қазіргі таңда 20 бас ірі қара мал алып, бордақылауда. Екі адамды тұрақты жұмыспен қамтып, жылына 10 тонна ет өнімін өндіреді. Өткіздік, бір айдан кейін алып қой шақырды өздері, бағы жаңа тұрмын Қазір қорада қанша әрі қара бар? Қазір қорада 17 әрі қара мал бар. Енді оны октябрь айынан бастап, бұрдаққа көшке өткізе бастаймыз. Сол жаңа октябрь, ноябрь айына 2 айда 17 малды бұрдаққа өткізіп, 90 айында тағын 20 қара мал алып, оны сол апрель-май айдалыға бақып, көшке өткізіп. Ал бұл саурандық жеке кәсіпкер Бабир Насыров ауыл аманат бағдарламасы арқылы 5 миллион теңге алып өз кәсібін бастаған. Бүгінде өндіріс орнын кеңейткен цехтің аумағы 0,125 шаршы метрді құрайды. Бүгінде 12 азаматқа тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Ендігі арман кәсібін әрмен қарай дамыту. Мен баяғыдан істем, бірақ мынау қазір ауыл аманатын алғанымды бір жылдан бері бастап істеп жатырмын. Ауыл аманаты маған сол аз пайызмен тиімді болды. Сондықтан қазір осы жұмыс істеп жатырмын. 10-15 бала бар істедім. Оны өздеріңіз білесіз ғой қазіргі заманда. Мына істеп жатқан стол сол қазіргі неге заманауи столдар ғой, көріп тұрсыздар ғой. Кафелерге сұраныс көп, мына частный тамдарға сол істеп жатқан жұмысымыз. Кейін основной істейтін жұмыстар тағы да дәуде помещениелер бар ғой, металлоконструкция, соларды көп істейміз. Ауыл аманат бағдарламасы арқылы берілетін несиенің жылдық мөлшерлемесі 2,5%. Қолының ебі бар 5 аспап іскер жандар ауылдан кондитерлік цех, ет сүт бағытында өнім өндіру, автокөлік жөндеу секілді кәсіптерін ашып, бүгінде жобаның игілігін көріп отыр. Осындай бастамаларды көзбен көріп, кәсіпкерлермен кездескен Тамара Дүйсенова ерінбеген адамға мемлекеттен жан жақты қолдау барын әлі де насихаттау керек дейді. Сәлі кем беріп жатыр өткен жылға қарағанда, себебі жаңа ана тасқын болған мемлекетке бердік. Азаматтар үйсіз қалды біріншіні деп. Сонда қазір біз 1 миллиард келдік. Өздеріңіздің келіп жатқан жаңа азаматтар 1 миллиард өздеріңіз қайтардыңыздар. Соның есебінен ғой жаңа алып жатқан мына неміз. Енді егер де жақсы көрсеткіштер болатын болса, биыл болмаса енді жылы жаңағы қосымша қаражат бөлуді мен мына ауыл шаруашылығы министрінің орынбасары Ербол Қуанышұлы деген азамат мен оны қарастырамыз. Бірақ азаматтарға ауыл аманаты бойынша егер де өзінің дайындық жасайтын болса оған толық көмектеседі. Үкімет басшысының орынбасары облыста ауыл аманаты бағдарламасы және кәсіпкерлікті дамыту мәселелеріне көңіл толатынын жеткізді. Жеке кәсіпкерлерге тек еңбектеріне табыс тіледі. Аймақтың осы бағытта даму динамикасына оң бағасын беріп, жергілікті атқарушы органға тиісті міндеттер жүктеді. Айдос Игіліков, Досжан Аяған, Түркістан 24.